Түркістан облысында 49 медициналық пункттің құрылысы басталады. Бұл ауылда денсаулық сақтауды жаңғырту жобасы аясында жүзеге аспақ. Атап айтқанда 20 дәрігерлік амбулатория, 22 фельдшерлік, акушерлік пункт болады. Сондай-ақ 6 медициналық нысанның құрылысы қарқын алады. Осы ретте аймақ басшысы жұмысты жандандыру қажеттігін жеткізді. Ол үшін салауатты өмір салтын насихаттап, күнделікті өмірге енгізу маңызды деді. Ал денсаулық сақтау басқармасының сандық мәліметтерінде жүйелілік жоқтығын жеткізді. Аудан-аудан өзінің ерекшелігі бар ма бізде аурулардың? Қандай ерекшеліктер бар? Сіз айту керексің, мына ауданда су жоқ, мысалы үшін. Немесе тұзды су ішіп отыр. Бұл мынандай ауруларға әсер етіп отыр. Біз мына ЖКХ-ға айтып көтеру керек сол мәселелерді. Одан бөлек мына аудан-аудан кесінісінде бір анализ жоқ. Жалпылама мынау страховая медицина, бағанағы нелерді кредиторский бір екі материалдың базаға айтып өтісті. Жүйелі түрде сіздер мына есебіңізді естіп тұрған жоқпын да мен.